Бүгін мемлекет басшысы тәуелсіз мемлекеттер достастығы басшыларының кеңесіне қатысты. Аталған кеңес Беларусь жерінде 10-ші рет өтіп жатыр. Алғашқысы осыдан 22 жыл бұрын достастық ұйымының іргетасы қалануымен есте қалған еді. Мемлекет басшылары 17 мәселеге маңыз берді. Гуманитарлық әріптестік бағытында тараптар келер жылды туризм жылы ретінде жариялау туралы келісімге келді. Ал 2 жылдан кейін келетін жеңістің 70 жылдығын ТМД елдері ардагерлер жылы ретінде атап өтеді. Екінші дүниежүзілік соғыста ерен ерлік көрсеткендерге мерейтойлық наградалар жарияланбақ. Сондай-ақ жиында президенттер Алматы мен Ош қалаларын достастықтың мәдени астанасы ретінде белгілеу туралы шешім етті. Подписанный в 2011 году договор о зоне свободной торговли. 2011 жылы қол қойылып, көптеген мемлекеттер ратификациялаған еркін сауда аймақ туралы шарт инфрақұрылымдарды дамытуға сондай-ақ көп тарапты ынтымақтастық үшін тиісті құжаттар қабылдауға мүмкіндік береді. Сын-қатерлер мен қауіптің өсуі құқық қорғау органдарының келешекте бірлесіп жұмыс істеу қажеттілігін туғызып отыр. Бұған қоса, біз 2014 жылды достастық шеңберінде туризм жылы деп жариялауды ұйғардық. Біздің үкіметтеріміз азаматтарымыздың көбірек араласып, өзара қарым-қатынасын нығайтуға көмектесетін тиісті бағдарламалар қабылдайды. Соответственно, с нашими правительствами будут приняты программы. Кеңес төрағалығы бүгін Беларусь республикасынан Украинаға өтті. Айтпақша, кеңесте сөз алған Украина президенті Виктор Янукович, Еуроодақ, кедендік одақ және Украина үш шақты консультативтік тұрақты формат құрды ұсынды. Оның айтуынша, Еуроодақ пен еркін тауар айналымы аймағы құрылған кезде Ресеймен тауар алмасу қиындай түсуі мүмкін. Біз ұсынып отырған үштік формат аймақ елдеріне, дәлірек айтсақ, ТМД елдері үшін сауда инвестициялық қарым-қатынастың қарқынын арттыруға жол ашар еді. Бұл мәселені Еуроодақпен талқыладық, құптап отыр. Енді сіздерден қолдау күтеміз. Кеңеске қатысқан мемлекет басшылары жиын соңында әдетті дағды бойынша ағаш отырғызу рәсіміне қатысты. Кеше ғана пайдалануға берілген ғимараттың саябағына елбасылар жасыл шырша екті.